саламатсыздар ма құрметті көрермендер алты жүз тоқсан сынып математика тамыра баспасы ағасы інісі және қарындасы бірлесіп қардан ақ қаланы он екі минутта жасады қардан жасалған осы аққаланы егер ағасы ғана жасаса 24 минутта егер інісі ғана жасаса 40 минутта жасайды егер осы аққаланы қарындасы ғана жасаса қанша уақытта жасайды сонымен ағасы 24 минутта жасайды және 1 минутта ағасы ақ қаланың 24 тен бір бөлігін жасайды келесі 40 минутта ал 1 минутта ақ қаланың 40 тен бір бөлігін жасайды және қарындасы белгісіз X минутта дейік сонда бір минутта аққаланың тан бір бөлігін жасайды үшеуі бірігіп он екі минутта жасайды деген демек жиырма төрттен бір қосылған қырықтан бір қосылған x x-тан бір тең болады бір минутта он екіден бір бөлігін жасайды өйткені он екі минутта жасайды деген осы жерден иксті тапсақ біз қарындасы неше минутта ақ қаланы жеке өз жасайтын табамыз 24-тен 1 мен 40-тан 1-ді қосайық ортақ бөлім 120, олады. 120, 24 120 болады 120-ны 24-ке бөлсек 5-тен мұнда 120-ны 40-ке бөлсек 3-тен болады 5-5 қосылған 3-3 қосылған 2-тен 1 тен 12 ден 1 қосақ 120-дан 8 қосылған x-тан 1 тең 12-ден 1 8-ге қысқартайық 8-ді 8-ге бөлсем 1 120-ны 8-ге бөлсем 15 сонда 15-тен 1 қосылған x-тан 1 тең болды 12-ден 1 x-тан 1 тең болады 12-ден 1 азайтылған он бестен бір ортақ бөлімге келтіріп азайтайық алпыс болады ортақ бөлім мұнда біз бестен береміз мұнда төрттен береміз алпыс бес азайту төрт тең болды алпыстан бір сонда x -тен бір тең болды алпыстан бір және бөлшектің алымдары тең бір бірге тең осыдан бөлшектің бөліндер тең екендігі шығады. Ал x-тен 60 болады сонда. Сонда қарындасы жеке өзі 60 минутта аққалан жасап бітіреді екен. 60 минутымыз 1 сағатқа тең. Жауабы 60 минут, немесе ол тең бір сағат деп жазсақ та болады тыңдағандарыңызға рахмет сау болыңыздар